Шығыс Қазақстан облысындағы шырғалаң әлі біте қойған жоқ. Аймақта жарияланған төтенше жағдай әзірге күшінде тұр. Өткен тәулікте өңір бойынша 1200-ге жоқ текше метр су сорылды. Уақытша қорғанышты қажет ететін 12 шақырым жерге бөгеттер тұрғызылды. Күрделі жағдай облысының Семей қаласы мен Зырян, Аягөз, Глубокое, Шыманай аудандарында да әлі сақталуда. Бір ғана Зырян ауданында 107 үй су астында қалып отыр. Жалпы эвакуацияланған 4000-нан астам адам 3200-і өз үйлеріне қайтарылып, 800-ге жуығы жақындарымен қауіпсіз қосындарда жүр. Төтенше жағдай комитетінің мәліметінше су тасу қаупі Ақмола, Қарағанды, Павлодар, Қостанай және солтүстік облыстарына да төніп тұр. Құтқару жұмыстарын жүргізу үшін 5000 адам, 800 бірлік техника мен 1820 жүзу құралдары жұмылдырылған. Одновременно в течение февраля-марта текущего года. Шығыс Қазақстан, Алматы, Жамбыл, Қарағанды облысының 50 елді мекені су астында қалды. Бұған күннің күрт жылынуы мен нөсерлі жаңбырдың және қардың тез еруі себеп. Қазір барлық өңірді төтенше жағдайлардың алдын алу шаралары мен кей жерлерде құтқару жұмыстары әлі де жүріп жатыр.